Қазақстан халықтары ассамблеясына 25 жыл. Осыған орай қоғамдық институттың облыстық кеңесінің отырысы өтті. Жиын барысында аймақ басшысы этномәдени орталықтардың басшылары мен ассамблеяның белсенді мүшелеріне мерейтойлық медальдар табыстады. Толығырақ тілші тарқатсын. Облыстың этномәдени орталықтары рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыруға да сүбелі үлес қосып келеді. Облыс басшысы Қазақстан халықтар ассамблеясының облыстық филиалы аймақтың қоғамдық, саяси, мәдени, танымдық жобаларына да белсене қатысатын тілге тиек етті. За годы независимости. Тәуелсіздік жылдары елбасының бастамасымен Қазақстан үлкен биіктерге қол жеткізді. Елбасы саясатындағы жетістіктердің бірі этносаралық татулық. Ұлттық саясатта ассамблеяның алатын орны ерекше. Бүгінгі күні Қарағанды облысында 100-ден аса этнос өмір сүріп, 70-ден аса этномәдени бірлестіктер жұмыс істеп тұр. Қоғамдық институттардың белсенді мүшелері мен басшыларын мерейтойлық медальдармен марапатталды. Құрмет танытылғандардың қатарында поляк қоғамының төрағасы Виталий Хмелевский де бар. Безусловно, такое внимание и такая награда. Әрине, бөлінген көңілмен марапаттың алатын орны ерекше. Мен әр адам қоғамдық жұмыстың жеңіл еместігін, ал мұндай марапат адамдарды ынталандыруға септігі тиетінін түсінеді деп ойлаймын. Бүгінде облыстық Қазақстан халықтар ассамблеясында ғылыми сараптамалық топтар, аналар кеңесі сынды қоғамдық бірлестіктер еңбек етуде. Жалпы Қарағанды еліміздегі көп ұлтты аймақ болып танылады. Мы продолжаем реализацию послания президента. Біз президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауын жүзеге асыруда жалғастырамыз. Ол жолдауда сіз бен біздің өмір сүру сапамызды арттырудың бағыттары қарастырылған. Қазақстан халықтар ассамблеясы отырысының аясында маңызды жобалар мен оларды іске асыру барысы талқыға түсті. Осы арқылы мерейтойлық жылдың қорытындысы жасалды. Аян Алматұлы, Николай Шевелев, 5-арна.